Сәлем, достар, қалайсыңдар? Біз бүгін алқа жасайтын боламыз. Бір бәлемен мойынға алқа жасаймыз, оған қызыл, көк түсті бисер, сосын сым керек. Сым ба аты, жалпы білмеймін атын. Мін, сым магазиннен сатып аласыздар. Сосын мына көкпеңбек пен қызыл керек болады. И қайшы сымды қырқан соң лақтыра саласыңдар. Ахаха, сонымен біз бастаймыз, достар. Готе гомю деп кетсең да, ахаға, осындай бір көк ыдысқа бисерді құйып аласыңдар. Міне, мен видеода қолым қалай көрсетіп тұр, солай. Видеоны қалай монтаждап жатқанымды білмейсіздер ғой, прям қолым талды. Сол үшін еңбек бағалап кетіңіздер, тіркел, лайк бас, жаным сол. И сосын сымды көбірек қырқып аласыңдар, тағы білезік болып қалмасын. Сосын бірінші қызылымызды саламыз, біреу ақ болады. Сөйтіп бес қызыл саласыңдар. Ойбу, достар, мен алжасып кеттім, бес қызыл деппін ғой. Пақпағым ай, гәдім ай, гәд десең да, бес көк, екі қызыл бисер болады. Сөйтіп 15-20-ға дейін қайталайсыңдар, мойындарыңа байланысты ғой. Кіршір, достар, мен енді осындай жайбасармын, түсіністікпен қарайды ау деп ойлаймын. Біреуін өткізіп болам деген 2023 болатын болды. Ха-ха-ха, тағы да кешірім сұраймын, видеоның соңына дейін хахалап бітетін болдым. Әр сөзім біткенше ха-ха деймін, есіріп кеттінім бар. Енді мынау не қылды, ұйықтап қалды ма десеңіздер, әрине жоқ. Ихихи, мына жақта түсіре алмай мылжыңдап кеттім. Ютуб үшін не істемеймін мен, біреудің видеосын сала саламын, өзім істеуім керек, ертең монетизация қосылмай бәле болады. Менің де бір штативім жоқ болса, әдемілеп түсірер едім ше, кітаптың үстіне қойып, былш етіп құлап кетпесе екен деп тілеп отырамын. Дені кесіп ал бір қызыл, сосын бес көк бисер өткіземіз, әрқайсысы қызылы көктем болу керек. Мен өткізіп біттім, достар, болмаса болды, әйтеуір результат керек па, шығарам ғой смело. Ахаха, всем пока.